Америкалық боксшы Джервонта Дэвис алтын қолғап турнирін 5 рет жеңіп алған жалғыз боксшы. Өзінің ауыр соққыларының арқасында танк лақабатын алған ол қарсыластарын жиі нокаутқа жібереді. Заманымыздың аңызы Флойд Мейвезердің өзі оны өзінің сүйікті боксшысы деп атаған. Дэвис 1994 жылы Мэриленд штатында туылған. Баланың жастық шағы штаттағы криминалдық қала Балтиморда өтті. Егер спорт болмағанда, Дэвис достары секілді түрмеге тоғытылар еді. Спортқа көңіл бөлген ол, орта мектепті де бітіре алмай тастап кетті. 1999 жылы ол Аптондағы бокс мектебіне орналасты. Өзіне басқа боксшылар сияқты кедейліктен шығып, әлем чемпионы болуды мақсат етті. Шыдамды, әрі күшті соққысы бар Дэвис әуесқойда 205 рет жеңді, 15 рет ғана жеңілді және 123 қарсыласын нокаутқа жіберген екен. Әуесқойда нокаутқа жіберу көп бола бермейтінін ескерсек, оның соққылары қаншалықты мықты екенін аңғарамыз. Дэвис бұл туралы кішкентай кезімде сол қолымда өте үлкен күш барын түсіндім. Оң қолыммен қашықтықты өлшеп, сол қолыммен ұрғанда қарсыластарым көбіне құлап түсетін. Тіпті кейбірі қолғапта басқа зат бар жоғын тексеру үшін қолғапты шешіп көретін деп есіне алады ол. 2012 жылы боксшы кәсіпқой бокс келісімшартына отырып, сәтті мансабын бастады. Алғашқы кездесуінде нокаутпен жеңді. Көптеген боксшыларға алғаш жеңіліс дәмін татқызды. Мейвезер спарринг кезінен кейін Дэвиске үлкен баға берді. Сарапшылардың айтуынша, Дэвис көз түйістіруде қарсыластарын сындырып жіберетін киллерлік инстинктке ие. Алғашқы белбеуді 2016 жылы жеңіп алған ол, бір жылдан кейін салмақ лимитіндегі шектеулерге байланысты белбеуден айырылды. Дэвистің бойы 1,66, салмағы 65 кг. Әртүрлі салмақтағы жойқын нокауттарының арқасында оның 3 тұжырымдағы чемпиондық белбеулері бар. Жұлдызды америкалық 2023 жылдың 22 сәуірінде атақты Райан Гарсиямен қолғап түйістірді және 7 раундта қарсыласын нокаутқа түсіріп, барлық 7 раундта да Гарсиядан басым түсті. Жеке өмірінде Дэвистің заңмен проблемалары көп. 2017 жылы досы Уиллер оны күш көрсетті деп айыптады, бірақ іс тараптардың татуласуымен аяқталды. Журналистер мен камералар назарында болса да, бұл оған бұзақылық жасауға еш кедергі емес. 2020 жылы баскетбол ойыны кезінде ол Андретта Смотресті жағасынан ұстап, алаңда сүйреді. Бұл бейнеролик ақшта үлкен резонанс тудырып, боксшы халық алдында кешірім сұрауға мәжбүр болды. Ал 2022 жылы қызды ұрды деген айыппен Гектор Гарсияға қарсы жекпе-жекке 11 күн қалғанда қамауға алынды. Кейін ол қыз арызынан бас тартты. Дэвис кездесуге шығып, тағы да жеңіске жетті. 2023 жылы ол модель Ванесса Пассомен кездесіп үйленді және ерлі-зайыптылардың Джованна атты қызы дүниеге келді. Айта кету керек, спортшының бұрынғы қатынастарынан да балалары бар. 2020 жылы ол көлік қақтығысына себеп болып, 4 адам зардап шекті. Сот отырысында Дэвис 1 жылға бас бостандығынан айырылды. Бірақ түрмеден құтыла алып, сот оған 90 тәулік үй қамақ және 200 сағаттық қоғамдық жұмысқа жекті. Бірақ тәртіпсіз боксшы келесі айда заң талабын бұзып, 1 айға қамауға алынды. Қазір боксшы ислам дінін қабылдаған. 2024 жылдың қаңтарында Хейни салмақ ауыстыруына байланысты Дэвис WBA чемпион атанды. Және келесі қарсыласы жеңілмеген Фрэнк Мартин болды. Қарсыласын 8 раундта нокаутқа жіберген Дэвис атағын сәтті қорғады. Бұл боксшының 30-шы жеңісі еді. Канадалық рэпер Дрейк Дэвис пен Гарсия жекпе-жегінің нәтижесіне дәл болжам жасап, $380 мың ұтқан екен. Америкалықтың мойнында сәулелі қанаттар бейнеленген татуировкасы бар және бұл оған соққылардан құтылуға көмектеседі деп сенеді. Оның соққыдан қорғану реакциясы да шынымен мықты. Соңғы мәліметтерге сүйенсек, Дэвистің байлығы 10 миллион ақш долларын құрайды және әлемдегі ең бай 50 боксшының тізімінде. Әрі қарайда американдық бізді жарқын жеңістермен қуантады деп сенеміз. Бүгінге осы достар.